Қазақстан азаматтығын алуға ниет білдірген әрбір өтінішке аса мұқият қарауымыз керек. Бүгін президент жанындағы азаматтық мәселелер жөніндегі комиссияның кезекті мәжілісінде мемлекеттік хатшы Мұхтар Құл-Мұхаммед осындай пікір айтты. Бұл жоғы отырыста азаматтық алғысы келетін тұлғалардың материалдары қаралды. Тәуелсіздік алған 20 жылдың ішінде әлемнің түкпір-түкпірінен 850 мыңнан астам адам Қазақстан азаматтығын алды. Олардың басым көпшілігі ашаршылық және сталиндік репрессия жылдарында тарихи отанынан амалсыз көшуге мәжбүр болған қандастарымыздың ұрпақтары. Мемлекеттік хатшының айтуынша, Германия, Грекия, Ресей, Украина, Белоруссия және тағы басқа елдерге 1990-шы жылдары көшкендердің арасынан Қазақстанның азаматтығын қайта алғысы келетіндер көбейген. Оның себебі де түсінікті. Бүгінде әлемнің көптеген елдерін дағдарыс шайлаған. Еңбекақы, әлеуметтік жәрдемақы, зейнетақы мөлшері қысқарып жатыр. Қазақстан болса, ауқымды индустриалды жобаларды іске асырып, жаңа мектеп, аурухана, балабақша, қолжетімді үйлер салып, қарқынды даму жолына түсті. Еліміздің әлем таныған аса зор табыстары Қазақстан азаматтығы институтының беделін барған сайын арттыра түсуде. Мұның өзі елбасымыздың ұлтаралық, дінаралық және қоғамдық келісімге негізделген сарабдал саясатының арқасы. Бұл Нұрсұлтан Әбішұлы басшылығымен еліміздің әлеуметтік экономикалық жағынан жаңғыртудағы Қазақстан қол жеткізген толағай табыстардың әлемдік деңгейде мойындалғандығының белгісі.